Панфилов, Уйгур және Кеген аудандарында энергетикалық инфрақұрылым толығымен әзір. Үш аймақ от жағу маусымын бастады. Іске қосу жұмыстары сәтті өтті. Кеген тау бөктерінде орналасқан аудан. Қысы суық, жазы салқын. Аймақта жылту маусымы әдеттегіден ерте басталды. Жауаптылар 15-ші қазанды күтпей, әлеуметтік нысандарға жылу берді. Айта кетерлік, қор жеткілікті 647 тонна қатты отын, 700 мың литр сұйық отын сатып алынған. Жылту маусымына биылғы күні жаз бойы біз жылу қазандықтарын ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізіп, барлық комиссия құрып, аудандық депутаттар бар, жергілікті қауымдастықтар бар, барлығымыз жылту қазандықтан аралап шыққанбыз және ағымдағы жөндеу жүргізу керектілерін бәрін реттеп, бүгінгі күні жылту қазандықтары толығымен 100% дайын. Кеген ауданы тек қана қатты отын яғни көмірмен жанады. Біздің аудан бойынша жалпы лимитіміз 39500, бүгінгі күні келгені аудан бойынша 22 тонна. Және де бізге ауданға Шваркөл, Қаражыра және Ойқырағай көмір тасымалданады. Мониторингті топ Панфилов ауданының дайындығында көрді. Бақылау тобы алдымен әлеуметтік нысандардың жылыту бойынша жұмыстармен танысты. Ауданда 71 мемлекеттік мекеме бар. Оған 98 қазандық жылу таратады. Бүгінде бюджеттік мекемелердің барлығы қатты және сұйық отынмен қамтылған. Ал аудан тұрғындарына қажетті 52 мың тонна көмірдің 34 мың тоннасы келді. 67%-ды құрап отыр. Жылыту маусымына дайындығымыз 100% орындалып, бірінші қазаннан бастап, от жағу маусымын бастап кеттік. Себебі жаңа түнгі температураның 8 градустан төмендеуіне байланысты. Қазіргі кезде бізде екі теміржол тұйығы жұмыс істеп отыр көмір әкелумен. Сондай-ақ Жаркент қаласында 3 көмір базасы тұрғындарды қатты отынмен, көмірмен қамтамасыз етуде. Панфилов ауданында 67 көпқабатты тұрғын үйлеріміз бар. Оның төртеуінде жаңа автономды қазандықтар орнатылған. Ол қазандықтардың барлығы жаңа жөндеу жұмыстарынан өткізіліп, қазіргі кезде от жағылып жатыр. Ал Ұйғырда қазанның 5 күні 4 балабақша мен 33 мектеп жылуға қосылған. Аудандағы әлеуметтік нысандардың дені табиғи және орталықтандырылған қазандық жүйесі тартылған. Аудан тұрғындары белсенді түрде көгілдір отынға көшуде. Қазірдің өзінде 1,5 үй тұтынады. Жақын арада тағы 200 үйді газға қосу жоспарда, дейді аймақ жауаптылары. Елдана Сәрсенбаева, Әділ Ақжеркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы.